Сәлем, сіздермен бірге мен. Бүгін, достар, мына қарапайым Brawl Stars'та списки лидеровті тексеріп көретін боламын. Ну, давайте, лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп қалыңдар. Ну, достар, уже мынандай Brawl ойнап шаршап кеттім. Енді списки лидеров тексеріп қояйық анда санда, иә. Көрейік. Ал всемирныйды көрейікші. Ал бірінші всемирныйда бірінші Джейсон тұр екен, сосын Фефе. Короче, мен топ 3 или топ 5 қарайтын шығармын. Бірінші Джейсон. Джейсонда гил, ой, гил деп, клуб бар екен, клуб. Нужно трофей ноль. Кім президент мұнда? Кім президент? А, мына астында қайда? Е, достар, көріп тұрсыздар ма? Мынау ма президент гильдияның? Ой, қайда гильдия? Клуб. Мынау ма сонда клубтың президенті? Ема, адамдарын қарасаңыздаршы, да. Ну, почти кейбіреу 2000 макс қой даже. Базар жоқ. Қай жылы ашқан екен бұл аккаунтын? Ема, 2018 шығар, иә, примерно. Барлық адам бар, еще барлық адам макс қой еще. Базар жоқ, күшті, күшті. Блин, мына аккаунтты маған берсе, не істеймін мен бұл аккаунтпен? Видео түсіремін, конечно, басқа не істеймін? Сіздерге бұл аккаунт берсе, не істейсіздер? Кадзе макста екен, 2000-ға чуть чуть қалыпты. Екінші орында бізде Фефе деген тұр екен. Фефе, любимый боец Кадзе екен. Титан Трофеев деген қай сезон титул еді, достар? Комментарий жазыңдаршы, мен ұмытып қалдым. Brawl Stars'та бұда тоже барлық адам бар, тоже бұда барлық адам макс сияқты, кажется. Еще макс, макста ғой даже ана бірінші адамда. Так, жарайды, жарайды. Клубы да бар екен бұның, Пандора деген. Иә, так, президент кім бұның? Президенті мынау, вице президент екен осы менің клуб. О, иә, клуб, клуб, иә, клуб. Осы менің клубтың вице президенті бұл, 2019-да ашқан. Так, мына Фефе деген қай жылы ашқан? 2018-де. Ана Джейсон деген 2018 екен. Так, не істейміз енді? Келесі бізде мынау Антисептик дейді. Антисептик, аты қызық екен. Любимый боец мистер Пуснес. Бір хотя бы нормально ғой, жай, хотя мистер Пда ранг па? А, ну, кубок аз ғой, 1200, нормально негізі, жарайды, жарайды. Бұл клубы, кім президент бұл клубта? Қарасақ. Чё, мына адамдар қалай алай президент болып жүр? Неге біз клуб ашсақ, солар неге бізге кірмейді дейсің бе? Қарашы, 1500 клубы бар ма, қанша? Иә, 1500, 37 адам. Чё, бұл 2020-да шыққан еще, 5 жылда мындай дәрежеге жетіп отыр ғой. Так, топ, ну, төртінші орында чемпион, любимый боец Шөлейсіңіз. Бұл, кажется, тастап кеткен сияқты, кажется, үйде ойнап жүр ма, білмеймін, короче. Так, сосын мынау Кедрик Блэкс дей ма, мына, короче, білмеймін, мына аттарды түсіне, оқи алмаймын вообще. Так, бұда барлық адам бар тоже. И сосын мына Престиж деген неме түсті ана. Комментарий жазыңдаршы, сіздер білесіз, біл, біл, андай білетін болсаңыздар. Енді кеттік, өзіміздің қазақтарды көрейікші. Ал, так, бірінші адам не деп тұр? А, бірінші адам Леон Тай деп тұр ма, неғыл деп тұр? Короче, түсінбедім, Леон Тай деп тұрған сияқты, кажется. 2020-да шыққан бұл. И бұда барлық адам бар тоже. Иә, барлық адам бар бұда. Керемет, керемет. Бұлар қалай ойнайды деймін да осылар. Как будто бұлар андай 24 сағат ойнай береді, ойнай беретін сияқты ғой, андай ұйықтамай. Или бір Brawl Stars'тан басқа ойын ойнамай ма, сондай бірдеңе сияқты ғой. Любимый ойыны Brawl Stars сияқты ғой. Так, міне клубы. Жарайды. Ой, шығып кеткен несі, ё. Ей, данный, ой, не болып кетті мынау, ё. Так, ой, за все время снес. Так, несіне, иә, так, өзіміз қазақтар. Так, екінші орын мынау БГС рулдық, не деген аттар мынау? BGC Rule X. Так, нормально, нормально пойдет. Так, сосын мынау тенкл, тенки дей ма, неғыл дейді, тенкл дей ма. Сонда, блин, мына видеоны көріп тұрса, менің аттарым дұрыс емес айтыпсың ғой деп. Ең соңғы адам кім екен? Ең соңғы адам. Или айтпақшы, мында Асхат бар ма, или хотя. А, Асхат бірақ жоқ қой, ода 8000 ба? А, жоқ, 80 000 кубок, 80 000 кубок па сондай. 90 000-ға әлі жеткен жоқ ол. Так, бойцыларды көрейікші. Шелли кімде? Так, Шеллидің кімде рангы көп? Ой, то есть макс рангы. Ема, мынаны қараңдар. Любимый бойцы Шелли қойшы. Мен анау ема 1804. Мен анау Султанушка жаңа аккаунтымда Шеллиді 47-ге әрең көтерсем, бұлар қалай қалай ойнап жүр деймін да. Кольтта Мирас деген. Ема, мына скин, олд скин, достар, білесіздер ме ана скинді? Кім біледі, достар? Комментарий жазыңдар. Мен подписчиктерімде біреу бар ма осы, хотя бы біреуінде? Так, Кольтта 2000 да, қалай қалай? И давай Кадзені көрейік, иә, Кадзе. Кадзе. Кадзе кімде екен? Мына Кних деп, білмеймін ішінде деген. Так, Кникс па, қандай бірдеңе. 1414 екен. 14, 14. Ха, так. Так, мында Асхат бар ма хотя бы? А, бірақ Асхат түсіп қалды ғой, а? Мындан түсіп қалды ма, сондай бірдеңе болды. Е, мында жоқ қой, кстати. Ол мында жоқ. Иә, хотя мында мен Асхатты сол бір Асхаттың клубынан тауып алған бір типа бір адам, и астында соның клубтың аты жазылып тұрады Асхат деп, соны тауып алған мен Асхаттың несін. Мен сіздерге шығаратын шығармын, міне ол, міне. Соны тауып алған мен оны. Мына бағанағы Джейсон ба? А, жоқ, мына Джейсон емес. Так. Так. Қайда, қайда, блин. Қайда? Сіздер көріп тұрсыздар ма, достар? Мен вообще көріп тұрған жоқпын. Қайда, қайда, ё-моё, қайда? Қайда кетіп қалған? Еще тиктокер бар бір Ғалымжан деген. Ол да, оны да тауып алуға болады негізінде ше. Мен оны таппағанмын вообще. Или вообще жоқ сияқты. Мына Асхаттың клубы. Мұнда вообще жоқ сияқты, кажется. Ха, мында Ботанайлар деген клуб тұр ғой. Блин, жоқ екен да. Жарайды, давай, қай адам? Кольтті көрдік қой біз жаңа бағана. Так, Нитаны көрейікші, достар, по приколу. Нита. Так, Нита сұмдық, бұл қалай Нитамен ойнайды да? Мен Нитамен вообще ойнай алмаймын ғой. Қалай қалай ойнайды бұлар Нитамен? Ой, ой, ё-моё. Өмір деген қандай ана? Қазір Асхаттың клубына бір адам шығып тұрса. Так. Блин, ол да жоқ сияқты ғой, кажется. Ё-моё, мына шаршап кеттім ғой мен мынаны іздеп, іздеп, іздеп. Давай, сіздер үшін іздеп жатырмын мен енді. Әйтпесе мен видео түсірмесем іздемейтін едім. Так. Жоқ екен, иә. Ну, жарайды. Ну, жарайды, достар, осымен видеомды аяқтаймын. Ну, сіздерге ұнаған шығар деп ойлаймын. Ну, давайте лайктарыңды басып, арнаға тіркеліңдер. Давайте, пока.